Армысыз көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Мектеп сыныптары 25 оқушыға дейін ұлғайтылды. Қарағандыдағы компьютерлік клубтарға түн ортасына дейін жұмыс істеуге рұқсат етілді. Облыстың бас санитарлық дәрігері карантиндік шараларды жеңілдету туралы қаулыға қол қойды. Қарағанды облысының әкімі Тәжікстан Республикасының төтенше және өкілетті елшісімен кездесті. Тараптар сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланыстарды нығайту мәселелерін талқылады. Күнделікті сыбайлас жемқорлықты жою азаматтардың жайлы өмірінің негізгі факторы. Сарыарқа адалдық алаңы жобалық кеңсесінде атқарылған жұмыстар туралы есеп берді. Қарағандыдағы компьютерлер мен боулинг клубтары тәуліктік жұмыс істеуге рұқсат етілді. Тек ашық жобасына қатысу шартымен ғана жұмыс істеу тиіс. Сонымен қатар сыныптағы оқушылар саны 25-ке дейін көбейтілді. Тиісті қаулыға Қарағанды облысының бас мемлекеттік санитар дәрігері қол қойды. 9-шы наурыздан бастап 1-ші сыныптағы мектеп оқушыларының саны 25 адамға дейін көбейтілді. Бұл 1-ші 5-ші сынып оқушыларына арналған. Сол медициналық қағида студенттер мен колледждерге де жаңа ереже енгізеді. Медициналық мекемелерде тәжірибе бастау үшін студенттерге ПТР-тесттен өту керек. Жаңа қаулы Қарағанды қаласында орналасқан компьютерлік және боулинг клубтарының қызметіне рұқсат берді. Бірақ ол мекемелер ашық жобасына қатысу шартымен ғана жұмыс істейді. Неделя позже подключился по инициативе акимата Карагандинской области. Бір апта бұрын пилоттық жоба Қарағанды облыс әкімдігінің ұсынысымен Қарағанды қаласына енгізілді. Осы шара аясында Қазақстан бойынша 130-дан астам кәсіпкерлік нысан жұмыс істемек. Бүгінде 20 мыңдай тіркеу жұмыстары жүргізілді. Қазіргі таңда бағдарлама сәтті жүргізіліп жатыр. Еліміздің бас санитар дәрігері жаңа бағдарламаны қолдап қол қойды. Бұл жүйе адамдардың қозғалысына шектеу қоймайды, тек карантин жағдайында бизнес үшін жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Сала мамандары осы жүйе ерікті, мемлекет өз тарапынан ешкімді оған қатысуға міндеттемейді, тек қаржы игеру үшін енгізілмеген деп мәлімдеді. Қаражат бұл жобаға бөлінбеген. Егер де осы біз қарап жатырық қой, қазір ауру кетіп баратыр. Егер жоба керек емес болып қалса, онда ол жоба жабылады. Бұрынғыдай бизнес өкілдері ашыла береді. Өткен тәулікте Қарағанды облысында коронавирустық инфекциямен 51 жаңа науқас анықталып, 45 тұрғын сауығып шықты. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін, яғни 10-шы наурыз күні, 5 қабатты тұрғын үйден өрт шығып, салдарынан бір әйел улы газға тұншығып көз жұмды. Қайғылы жағдай Күзембаев көшесінде болған. Сондай қатты түтіннен 19 адам құтқарылды. Алдын ала болжам бойынша қызыл жалынның себебі ашық от көзі болды. Қатты түтінің салдарынан 4-ші қабатта орналасқан пәтерден өз бетінше эвакуациялауға тырысқан ана мен бала табылып ауруханаға жеткізілді. 1946 жылы туылған әйел улы газдан уланып, жедел жәрдем көлігінде көз жұмды. Төтеншеліктер баспалдақ марш арқылы 19 адамды құтқарды. Оның жетеуі балалар. Өрт сөндіруге жалпы 12 адам және 3 бірлік техника жұмылдырылған болатын. Өрт 1-ші қабатта орналасқан ағаш қоймасында орын алған. Барлығы 3 шаршы метр көлемінде өрт болды. Өрттің себебі ашық от көзі болды. Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті азаматтардан өз қауіпсіздігі мәселесіне мұқият, байыпты қарауды және тұрмыста өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауды сұрайды. Қызыл жалынның алғашқы белгілерінде бірден 101 немесе 112 нөміріне қоңырау шалу қажет. Тәжікстан Республикасының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Хайрулло Ибодзода Қарағандыға келді. Елшімен облыс әкімі Жеңіс Қасымбек кездесті. Екі елдің өкілдері сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланыстарды нығайту мәселелерін талқылады. 2020 жылы Қарағанды облысының Тәжікстанмен сыртқы сауда айналымы 56 миллион ақш долларын құрады. Экспортқа негізінен темірден немесе балқытылған болаттан жасалған прокат, кокс пен шайыр, ауыл шаруашылығы өнімдері және тағы басқалары шығарылады. Тәжікстаннан жаңа піскен көкөністер, жемістер мен кептірілген жемістер әкелінеді.
Но в то же время с Таджикистаном у нас... Қарағанды еліміздегі өндірісті аймақ. Оған қоса екі елдің бау-бақша өнімінің айналымын арттыруға болады. Әлеуметтік мәдени жағында өркендетуге тиіспіз. Болашақта екі мемлекеттің министрлері өзара келісе жатар. Сіздер біздің жақын көршіміз сіздер. Сондықтан біздер байланысымызды арттырып, одан әрі дамытуға дайынбыз. Кездесуде аймақ басшысы инвестициялық ахуал туралы да айтты. Аймаққа жыл сайын 708 миллиард теңге инвестиция құйылады, оның 82% жеке инвестициялар. Өз кезегінде елші қарағандылықтарға қонақжайлылығы мен ашық диалог жүргізгені үшін алғыс айтты. 31 наших студентов учатся. Біздің 31 студентіміз Қарағандыдағы әртүрлі университеттерде оқиды. Болашақта екі ел студенттердің білім алуына квота жағын қарастырсақ, сондай-ақ мұнда тұратын туысқандарымызға дәмхана сауда орындарын ашуға көмектессеңіздер. Оған қоса гидроэлектр станцияларына қажетті алюминий, арматура алатын жағдай жасалса, болашақта сауда-экономикалық, әлеуметтік мәдени жағынан да бірлесе жұмыс істейміз деп ойлаймын. Бүгінде Қарағанды облысында 3000-ға жуық тәжік ұлтының өкілдері тұрады. 2010 жылдан бастап облысы тәжік диаспорасы қауымдастығы жұмыс істейді. Екі елдің арасында қарым-қатынас бұрында болған. Енді алдағы уақытта мемлекетаралық байланыстарды дамыту жоспарлары жүзеге асырылмақ. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында 296 ауыл мектебі бар. Оның 56-сында ғана интернет жылдамдығы жоғары деңгейде. Биыл 39 білім ошағында ғаламтор жылдамдығын арттыру көзделіп отыр. Сондай-ақ ағымдағы жылы қалалық және ауылдық мектептерді жаңғырту басталады. Білім беру жүйесін дамыту туралы онлайн режимде өткен аппараттық жиында баяндалды. Биыл облыстағы білім беру саласының бюджеті 183 миллиард теңге құрады. Бекітілген соманың 75% жалақы қорына арналған. Сондай-ақ жыл соңына дейін 8 мектептің құрылысын аяқтау жоспарланып отыр. Жалпы биыл 104 білім ошағына жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Облыста 3 ауысыммен оқитын мектептердің мәселесі де өз шешімін табуда. Биыл 2 мектептің және 3 ауысымды оқытуды жою үшін тағы 2 мектептің құрылысы аяқталады. 21-ші жылдың соңына дейін қолданысқа берілетін тағы 8 білім беру нысанының құрылысы жүргізілуде. Бұқар Жырау ауданы Новостройка ауылындағы апат алдындағы мектептің орнына 150 орындық мектеп құрылысына жобалық сметалық құжатты дайындау бойынша жұмыс басталды. Бұдан басқа Қарағанды қаласы бойынша Күнгей шағын ауданында және оңтүстік батыс шағын ауданында 2 мектеп салуға құрылыс басқармасына инвестициялық ұсыныстар жіберілді. Және Таугүл шағын ауданында жеке мектеп салуды жоспарланып отырмыз. Бұдан бөлек шағын қалаларда, аудан орталықтарында және ауылдарда 2021-2025 жылдарға арналған мектептерді жаңғырту жоспары бекітілген. Бұл мақсатқа 2,8 миллиард теңге жұмсалмақ. Барлығы 301 білім ошағын қамту көзделіп отыр. Биыл 61 мектепті модернизациялау басталады. 16 мектепте 1,9 миллиард теңге сомасына күрделі жөндеу. 43 мектепте 606 миллион теңге сомасына ағымдағы жөндеу жүргізуді жоспарлануда. Жөндеу жұмыстарының басым түрлері бойынша жүргізіледі. Соның ішінде абаттандыру және қазандықтарды шығару. Бүгінде шалғай жатқан елді мекендерде интернетті дамыту мәселесі өзекті. Облыста 296 ауыл мектебі бар. Оның 56-сында ғана ғаламтор жылдамдығы 10 мегабиттен жоғары құрайды. Ал қалғанында жылдамдық деңгейі төмен. Биыл бұл бағыттағы жұмыстар қолға алынған. 10 мегабит жоғары интернет жылдамдығын қамтамасыз ету үшін ауылдық елді мекендерде талшықты оптикалық байланыс жүргізу талап етіледі. Осы жылы 39 мектепте, оның ішінде 34 мектепте жылдамдықты 9 мегабитке дейін, 5 мектепте 10 мегабитке дейін жылдамдықты арттыру жоспарланған.
Сондай қаражат мектеп жиһаздарын жанартуға, мектеп кабинеттерді бейнебақылау жүйелерін сатып алуға бөлінген. Жыл бойы облыстың қалалары мен аудандарында 15 жекеменшік балабақша ашылады. Өз кезегінде аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек міндеттемелерді орындау және сапалы білім беруді қамтамасыз ету жөнінде тапсырма берді. Ажырқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында өндірілген жеңіл өнеркәсіп тауарлары 2 миллиард теңгеден астам табыс әкелген. Сатып алулар бойынша Қарағанды, Теміртау және Жезқазған қалалары көш басында тұр. Қазақстандық өндірушінің үлесін заңды түрде қалай ұлғайтуға болады. Бұл туралы жергілікті кәсіпкерлермен өткен кездесуде талқыланды. Ағымдағы жылы жеңіл өнеркәсіп өнімдерін сатып алу 4,5 миллион теңге сомасында жүзеге асырылды. Оның 11,4% жергілікті қамту үлесі. Ведомство басшылары мен әкімдіктерге тауарларды алдын ала біліктілік арқылы немесе отандық өндірушілерден сатып алуға кеңес беріледі. Бүгінгі күні 862 миллион теңгеге сатып алу жүргізілмеген. Бұл жеңіл өнеркәсіп тауарлары. Ең көп сатып алулар білім беру және денсаулық сақтау басқармасы, Қарағанды қаласының әкімдігі, полиция департаменті, жұмыспен қамтуды үйлестіру, дене шынықтыру, мәдениет мұрағаттар басқармалары және Теміртау, Сәтбаев, Жезқазған қалаларының әкімдіктері. Мемлекеттік сатып алу бойынша білім беру саласына 295 миллион теңге қаржы қарастырылған. Бірақ бүгінгі күнге дейін байқау жүргізілмепті. Ведомство өкілдері бұл бағыттағы жұмыстарды аудандармен бірге атқарып, бақылауда ұстап отырғандарын айтады. Мысалы, Қарағандының компаниялары жеңіл керек, Қазақстанның компаниялары өту керек. Оны қалай бақылайсыздар? Біз негізі барлық подведомственный организациялардың бәріне письмо жібердік. Де конкурстар жаңа способом с предварительным квалификационным набором согласно перечню, что провели. Также вот ссылка палата на реестр долгам с отечественных производителей. Оны даже вердік, контроль достовод. Шахар бойынша жалпы Қазақстанды қамту көлемі 1 миллиард 947 миллион теңге көлемде жоспарланған. Оның ішінде жеңіл өнеркәсіп 107 миллионды құрайды. Теперь что мы сделали? Біз барлық ұқсас тауарларды бір жерге жинадық. Енді осы наурыз айында 32 миллион теңгеге, сәуірде 59 миллионға жариялаймыз. Ал өндірушілердің өздері әртүрлі көзқарасқа ие, енді бірі сатып алуды ұлғайтуды ұсынса, екіншісі бұл қажетсіз шара екен алға тартады. Сайып келгенде тауар өндірушілердің пікірі ортақ бір шешімге келді. Мемлекеттік сатып алу пайызын арттырып қана қоймай, сонымен қатар жергілікті өнімді халық арасында тарату да маңызды. Результаты работы прошлого года повторяться не буду, они есть. Өткен жылдың нәтижесіне тоқталмай ақ қояйын. ArcelorMittal Теміртау қазақстандық сатып алу бойынша көлемі 4-5 есе өсті. Қазақ мыстыкі 2 есеге ұлғайған. Ендігі біздің мақсатымыз облыстық және республикалық бюджеттен жұмсалатын сатып алудың нәтижесін көргіміз келеді. Кәсіпкерлер палатасы білім және денсаулық сақтау басқармасын сатып алуларын кеңейтуді ұсынады. Жалпы облыста өндірілген жеңіл өнеркәсіп тауарлары 2 миллиард 218 миллион теңге көлемінде табыс әкелген. Күнделікті сыбайлас жемқорлықты жою азаматтардың жайлы өмірінің негізгі факторы. Бұл Сарыарқа адалдық алаңы жобалық кеңсесінің басты мақсаты. Аталмыш жобаның жүзеге асу барысын облыс әкімінің орынбасары Абзал Нүкенов қадағалайды. Сарыарқа адалдық алаңы жобасының 6 маманы пара алумен күресудің жолдарын талқылайды. Олар ең алдымен тұрғындардың шағымдарын қабылдайды. Атап айтқанда қаламыздағы аулалардың сапасы абаттандырылу және пойыздардың себепсіз кешіккендерін тексерді. Сарыарқа адалдық алаңы жобалық кеңсесі көшпелі жиында Крылов көшесіндегі үйдің тұрғындарының шағымдарын қарастырды. Онда үйлердің ауласы сапасыз абаттандырылғандығы анықталды. Сонымен қатар пойыздардың үш жүру бағыты бойынша себепсіз кешіккендер тексерілді. Облыста, бәлкім елімізде білім саласында жемқорлыққа іліккендер көбірек кездеседі. Балауса және Аяла бөбекжайларының айналасында дау-дамай өршіп тұр. Сондай-ақ жоба кеңсесінің қызметкерлері мемлекеттік қызметкерлерге пара алу үшін жауапкершіліктің күшейіп келе жатқанын еске салады. По результатам рассмотрения представления антикоррупционной службы. Антикоррупциялық қызметтің тексерісі барысында Сакаровкадағы ауыл шаруашылығы инспекциясы басшылығының сыбайлас жемқорлыққа жол бергендігі анықталды. Оның қызметіне сай болмағаны үшін ескерту беріліп, тәртіптік жазаға тартылды. Бір ай бойы шаһарымызда парасыз қала акциясы өтті. Осы уақыт ішінде жол ережелеріне қатысты 196 әкімшілік хаттама толтырылды. Сенім кеңсесі бірыңғай үлестіру қызметін атқарады. Қарағандылықтар сыбайлас жемқорлық фактілері бойынша 109 нөміріне хабарласуға болады.
Жаңабек Нар, Данил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда жыртқыштарды жеңіл көлікпен тасып жүр. Осыдан бірнеше күн шаһардың қақ ортасында көлікпен кетіп бара жатқан арыстан терезеден басын шығарып, жұрттың үрейін туғызған болатын. Осы себепті біз зообақтың директорымен мәселенің мән-жайын сұраған едік. Айтуынша, сол күні арыстанды дәрігерге көрсетуге апарған. Видеодағы көлік зообақтың хайуанаттарын тасымалдауға арналған жалдамалы транспорт болып шықты. Зообақ басшысы жыртқыштарды үнемі жеңіл көлікпен таситындарын айтты. Себебі экзотикалық жануарлар қолға үйренгендіктен қоғамға зиянын тигізу мүмкін еместігін сендірді. Көпшіліктің ашуына тиген зообақ әкімшілігі 14 мың теңге айыппұлмен құтылып кеткен. Енді олар жеңіл көлікпен аңдарды тасымайтындарын жеткізді. Это не был рекламный ход. Бұл жарнама емес, сол күн арыстанға медициналық көмек қажет болды. Жануарларымызды үнемі осылай жеңіл көлікпен тасып жүреміз. Бұған дейін де тасыдық. Полициядан ескерту алған соң енді жеңіл көлікпен апармайтын боламыз. Сарыарқа хоккей клубы Алматы командасын жеңді. Есеп 1-0. Кеше екі ойыннан тұратын кездесудің алғашқысы Қарағанды арена мұз айдында өтті. Елімізде Қазақстанның маусымдық чемпионаты өтіп жатыр. Осы турнир барысында Сарыарқа өз ауласындағы матчында алматылықтарды ең төмен есеппен жеңді. Қарсыластар қақпасына соғылған шайбаға көрермендер екінші кезеңнің басында куә болды. Сарыарқа командасына ұпайды Эдгар Сиксен алып берді. Оған Дмитрий Михайлов пен Антон Горбачев көмектесті. Да, хорошая игра. Я жақсы ойын, тартысты өтті. Сарыарқа мен біздің команда үшін плей-офтың алдындағы жаттығу болды. Сарыарқа жеңді. Жаттықтырушының бар талабын орындауға тырыстық. Барлық сұрақ шабуылшылар бізге келіп тіреледі. Себебі біз ешқандай нәтиже шығара алмадық. Демалып, өз-өзімізге келген соң жаттықтырушылар тарапы қандай бағыт береді, біз солай жұмыс істейміз. Екі команданың хоккейшілері де соңғы матчтың тартысты өткенімен келіседі. Тамаша тартысты ойын болды. Біздің жеңгеніміз әрине қуанышты. Қорғаушылар да, шабуылшылар да өте жақсы ойнады. Жанкүйерлеріміз бізді қанаттандырып, алға шығуға ықпал жасап жатыр. Олардың алдында қателесудің өзі ұят. Қайтарма матч 10 наурызға жоспарланған. Қос клуб үшін де бұл ойын Қазақстанның тұрақты чемпионаты аясында финалдық кездесулер екенін атап өткен жөн. Алда плей-офф. Сарыарқаның алғашқы қарсыласы Петропавлдың Құлагер хоккей клубы болатыны қазірдің өзінде белгілі. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуларыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.